Asıl tukumda at emes karapayım jılkılardı satıp alğan. Aktobedegi at sportu mektebindegi jılkılardın tukumuna qatısты şu şaqtı. Tekseru jürgüzgen memleketik auditorlar tendermen satıp alğan tulparlardın türü suranstağı sipatka sәйкес келмейді дейді. Онымен қоса sport mektebindegi tört tülüktің jem şöbün jetkizuge tenderdi sol bilim oşağı esepşisinin anası ұтып алған. Директорлары болса бұған көз жұма қарапты. Ақтөбедегі ат спорты мектебі көкпаршыларға былтыр 13 жылқы сатып алған. Барлығы 5 тайғырлар. Ол үшін қазынадан 35 миллион теңгеден аса бөлініпті. Тендер жарияларда жылқының асыл тұқымды болуы шарт екені бас айтылады. Бірақ сатып алар кезде ат спорты мектебінің басшылары тұқымына мүлдем мән бермеген. Сатып алынған жылқылардың асыл тұқымдылығы туралы паспорттан жоқтығы анықталды. Яғни мемлекеттік сатып алу жүргізу техникалық ерекшелігіне сәйкес келмейтін товарлар сатып алынғаны анықталды. Жалпы сомасы 35 миллион 300 мың теңгеге сатып алу барысында анықталған бұзушылықтар. Тендер ұтқандар 8 жылқының әр басын 2,5 миллионнан, қалған 5-еуін 3 миллионнан бағалаған. Ат спорты мектебіндегілер қазынаның ешбір ақшасын жырып қалмадық деп ант ішіп отыр. Тек техникалық сипаттамада асыл тұқымды аттайтып, сұранысты әдейі асырғандарын жасырмайды. Себебі көкпаршын ойын аттары қажет. Тұқымы туралы айтпасақ, күнделікті мінісаттары мен жабысында жетектеп келетіндер көп деп ақталады. Пародисі деп онда сипаттамасында онда жазғанда қазір мына аттардың ішіне әртүрлі аттарды алып келеді. Жаңағыдай. Мысалға мына ол жабынды алып келеді. Ол іштегі жалпы сондай төмен болмасын деп айтқан ғой. Ол қазір пародист дегеннен кейін оның бәрінікінде жаңағыдай нелер болу керек. Ол біздерде Қазақстанда ондай не жоқ, ешкімге жаңағыдай несі берілмейді. Жаңағы паспорты болсын, иә, сосын ол өте қымбат қой ондай аттар деген. Ең қызығы спорт мектебіндегі аттардың жем шөбін жеткізуге тендерді бірнеше жылдан бері сол білім ошағы есепшісінің анасы жеңіп келген. Ол 75 миллион теңгеге жуық қаражат үшін 26 рет келісімшарт жасапты. Жақынын тендерге жолатқаны үшін есепші мен сол мектептің шаруашылық жөніндегі меңгерушісі құр ескерту алыпты. Мемлекеттік аудиторлар күмән келтірген 13 аттың екеуі бір жылға жетпей өліп қалған. Ветеринарлық сараптама істеті бөлексілерін әкімшілік хаттама толтырғаннан соң жойдық деп отыр. Сондай-ақ спорт мектебіндегілер балалардың жаттығуына әлі де тұлпарлар жетпейтінін айтады. Сондықтан алдағы күндері тағы 10 шақты атты сатып алуға тендер жариялауы әбден мүмкін. Жаңалыға қаш, Данияр Мейрамбекұлы, КТК, Ақтөбеден.